Армыс көрермен, эфирде Әлем тынысы, студияда Алия Текенова. Қазір көретіндеріңіз. Ресей әскеріне мол қаржы аударуға кірісті. Мұның соңы не болмақ? Мобилизация, Қазақстанға қарай ағылған көш және референдум. Шанхай ынтымақтастық ұйымына кіруге ниетті түріктердің көздегеніне. Осы және өзге де маңызды сауалдарға жауап беруге дайынбыз. Бізбен бірге болыңыздар. Биыл Ресей әскеріне бөлетін қаржының көлемін 30%-ға көбейтіп, 4,6 триллион рубльге жеткізеді. Былтыр көрші ел осы мақсатта 3,5 триллион жұмсаған. Ресей 2023-2025 жылға арналған бюджетін қабылдады. Биылдан бастап бұл ел қазына қаражатын молайту үшін салықты көбейтеді. Келесі жылы тапшылық жалпы ішкі өнімнің 2% көлемінде өседі. Мобилизацияға байланысты тәуекел жоғарылайды деп ақпарат таратты Рейтер агенттігі. Санкция салдарынан қазынаға мұнай мен газ есебінен мол қаржы жинаймыз деу бекер. Екесе көтерілген бюджет тапшылығы инфляцияның өсе түсуіне себеп болады. Орталық банктағы да базалық пайыздық мөлшерлемені жоғарылатады. Ресейдің қаржы министрі 3 жылдан кейін ғана мемлекеттік қарызды есепке алмағанда кіріс пен шығыс теңеседі дейді. Сала сарапшылары болса, салықтың көбеюі экономикалық белсенділікті тежейді, референдум мен мобилизация кесірінен санкция күшейіп, өсімді қайта қалпына келтіру қиындайтынын айтты. Солтүстіктегі көршінің жағдайы мәз емес. Арқа жайлы болса, арқа рауып несі бар деген сөз осындайда еріксіз еске түседі екен. Владимир Путин да саяси покер ойыншысы дейді, өйткені оның не қадам жасайтынын болжау қиын. Бұл жолда солай болды. Соңғы шешіммен Ресей президенті Украинамен арадағы қақтығысты жаңа арнаға бұрып жіберді. Әңгіме 42-тің 21-і басталған жартылай мобилизация туралы. Көрші ел тарихында мұндай жарлық соңғы рет 79-шы жылы жарияланған еді. Кеңес армиясы Ауғанстанға кіргенде. Путин 43 жылдық үнсіздікті бұзып, әскери операциясына қараша халықтан 300 мың адамды жұмылдыратыны белгілі болды. Сонымен жартылай мобилизация деген тіркестің астарында не жатыр? Ол іс жүзінде қалай жүзеге асырылады? Соңғы апталарда шегініп, басып алғаннан айырылып жатқан Ресей әскеріне көмектесе ме? Болжау қиын, алайда бұл шешімнің қоғамға әсер еткені сөзсіз. Ал батыс саясаткерлері Путиннің бұл қадамынан әлсіздік пен шарасыздықты байқады. Неге? Енді не болмақ? Сарапшылардың пікірі мен сан түрлі болжамдарын Саят Ермек баяндауға дайын. Ол қазір студиямен байланысқа шығып тұр. Кеш жарық, Саят. Бұл жартылай болса да мобилизация Ресей әскерінің шығынға ұшырағанын, күші жетпей жатқанын көрсетеді деп жатқандар көп. Бұлай ойлауға негіз бар ма? Армысыз Әлия, оқиғаның хронологиясына егжей-тегжейлі тоқталып уақыт алмайын, одан да бұл шешімнің себебі мен салдарына кеңірек тоқталсам. Украинадағы арнай операция ақпанның соңында басталды, ал наурыздың басында Путин халық арасында мобилизация болмайды деп бірнеше рет мәлімдегені есте, бірақ неге өз сөзінде тұрмады? Бұл тұрғыда болжамдар мен пікірлер көп. Мәселен, британдық BBC-дің Ресейдегі журналисті Стив Розенбергтің сөзінше, Путин әрқашан эскалацияны таңдайды. Бұл авантюра шарасыздықтың салдары дейді. Ресейдің мемлекеттік бұқаралық ақпарат құралдарында соғыс сөзін қолдануға әлі де тыйым салынған. Егер бұл соғыс емес, арнайы әскери операция болса, онда мобилизация жариялаудың не керегі бар? Путиннің проблемасы мынада. Оның Украинаға басып кіруі әуел бастан жоспарға сәйкес жүрмеді. Батыс берген қарудың көмегімен Украина әскерлері күшті қарсылық көрсетті. Кремль мұны күтпеген еді. Ресей әскері шайқасуға мәжбүр болды. Тіпті бұған дейін басып алған Украина аумағының бір бөлігінен айырылып та қалды. Енді Кремль күшті арттыру керек деген қорытындыға келді. Ішінара мобилизация жариялаудың басты себебі осы. Ал батыстың реакциясы мынадай болды. Бірқатар мемлекеттер қақтығыс қатты ушығып кетеді деп уайымдайды. Ресеймен шекараласып жатқан Литва мен Финляндия болса, қорғанысын күшейтіп, армиясын жауынгерлік дайындыққа келтіріп жатыр. Алайда Путиннің бұл шешімін ақш пен Еуропа саясаткерлерінің дені паника және әлсіздік деп бағалап отыр. Яки Ресей басшысының уәдесінен тайуы Украина компаниясының сәтсіздікке ұшырағанын білдіреді. Паник,
Путин қазір не істерін білмей дағдарып отыр. Біз Украинаның позициясын жақсартып, біраз жерін қайтарып алғанын көріп отырмыз. Бірақ әлі күнге дейін Венгрияның аумағында территория Ресейдің қолында тұр. Батыстың қолдауы нәтиже беруде. Қару-жарақ болсын, басқасы болсын, әйтеуір көмек көрсетуді жалғастыру керек. Ресей бұл соғыста жеңіске жетпеуі мүмкін. Оның мына әрекеті үрейдің айқын көрінісі. Ал ресми позиция қандай? Путиннің жарлығын шайнап берген Шойгу мобилизацияның басты мақсаты, цитата, Украинадағы арнайы операция кезінде босатылған аумақтарды бақылау. Қысқасы, бұған дейін басып алған аймақтардан айырылып қалмаудың амалы. Жалпы қақтығыс жүріп жатқан фронттың ұзындығы 1000 шақырымнан асады. Қазір Украина жерін қайтаруға барынша тырысып бағуда. Әзіресе Запорожье, Херсон облыстарында, Харьков маңында ұрыс белең алған. Неге? Өйткені жаңағы Запорожье, Херсон мен Донецк және Луганскіде Ресей құрамына қосылу бойынша референдум өтіп жатқанын бәріміз жақсы білеміз. Ол сәрсенбі күні басталды, ал қыркүйектің 27-сі аяқталмақ. Егер референдум нәтижесінде бұл аймақ федерация құрамына өтетін болса, қақтығыс жаңа деңгейге шығуы бек мүмкін, дейді сарапшылар. Мұны жақсы түсінген Кремль мобилизация арқылы алдын ала шаралар қабылдап жатыр деген пікір көп. 300 тысяч резервистов, которые будут призваны. Резервтегі 300 000 адам шақырылатын болады. Ал мобилизацияға жататындардың жалпы саны 25 миллион. Яғни олардың 1%-дан астамы жұмылдырады деген сөз. Олар армия көрмеген адамдар емес. Бұл әскери борышын өтегендер, әскери мамандығы мен жауынгерлік тәжірибесі барлар. Ал жоғары оқу орындарындағы оқитын студенттер шақыртылмайды. Олар әдеттегідей сабаққа баратын болады. Мерзімді әскери қызметтегілер де мобилизацияға ілікпейді. Кейінірек әскерге жұмылдырылған азаматтардың жұмыс орындары сақталып, олардың несиелерін төлеу кейінге шегерілетіні белгілі болды. Шойгу тағы не деді? Тамыз айында Пентагон Украинада қақтығыста жараланған және жан тапсырған ресейліктердің саны 80 мыңға жуықтады деген мәлімет таратты. Алайда Шойгу мұны жоққа шығарды. Оның статистикасы мүлде басқа. Ол ақпаннан бастап ұрыс алаңында Ресей 6 мыңға жуық сарбазынан айырылғанын айтты. Ал жараланғандардың 90% емделіп шықты деді. Министрдің сөзінше Украинаның 61 мыңнан астам жауынгері қаза тапса, 50 мыңға жуығы жараланған. Оның бұл сандарын қазақстандық саясаттанушы Асхат Қасенғали, цитата, нағыз құлақтан тебудің көкесі деді. Арнайы операция басталғанда Ресей 190 мың жауынгерін жіберген еді. Бұл ресми ақпар. Асхаттың пікірінше, бүгінгі дейін олардың бар болған 6 мың жазым болса, онда не үшін Кремль 300 мың мобилизация жариялап жатыр. Украина 60 мың әскерінен айырылып 40 мыңы жараланды деген де өтірік, дейді саясаттанушы Фейсбуктегі жазбасында. Бұл тіпті сойқан суайттық болатын. Әлемдегі бірде бір соғыста өлгендердің саны жараланғандардан көп болмайды. Кемі бір өлген сарбазға 3 жаралыдан келеді. Ресей халқы Путинді осыған дейін қос қолын көтеріп қолдап отырды. Кеудеге көлікке Z белгісін жабыстырып, интернетте ұлы Ресей мен нацист Украина және азап шеккен Донбас жайлы 24/7 режимде айтысып отыратын. Енді олардың біразының арыны басылып қалыпты. Себебі соғысқа бұған дейін Ресейдің тұрақты әскері, жекеменшік әскери компаниялар және Донбас сепаратистері бар. Енді өздерде баруға тура келеді. Диванда соғысу бір бөлек, Донбаста соғысу бір бөлек. Ал Кремльді жақтайтын сарапшылар бұл қажетті шара деп отыр. Мобилизация туралы шешім Ресей экономикасын серпілтеді. Әсіресе қорғаныс өнеркәсібінің дамуына сеп болады десе, екіншілері Ресей Украинаның ұлтшыл билігінен азат етілген аумақтарды тастап, артқа шегіне алмайды. Ал шегінген жағдайда әлемдік қауымдастық федерацияның тас талқанын шығарады, дейді. Ал бізге жақсы таныс журналист Маргарита Симонян әріптесі Владимир Соловьевтің эфирінде мобилизацияны құптамайтынын айтты. Алайда в конце концов, женщина, многодетная мать, я была... Мен әйелмін, көп балалы анамын. Мен әскери қақтығысқа, ядролық соғыс қаупіне қуанатын құбыжық емеспін. Әрине, бейбітшілік, достық орнына бәрі бір-біріне риза болғанын қалаймын. Қандай керемет болар еді, бірақ олай болмай тұр. Сондықтан ішінара мобилизация жарияланды. Басқа амал жоқ.
Ал Катардағы ресейліктер жаңалықты әртүрлі қабылдады. Неге? Өйткені бұл жаппай мобилизация емес, жартылай. Шайгу айтпақшы, әскерге қызмет еткендер мен тәжірибесі барлар шақыртылады. Олардың басым бөлігі қарсы, жаңағы талаптарға сай келмейтіндер болса, не Путинді қолдап отыр, не маған бәрібір деген позиция ұстанған. Осы жерде Асхат Қасенғалидің мына сөздерін тағы бір қайталап өтпеске болмас. Диванда соғысу бір бөлік, Донбасста соғысу бір бөлік. Ал ресейлік оппозиционер Дмитрий Гудков мынадай болжам айтып отыр. Менің ойымша мұның бәрі жаппай наразылықпен аяқталады. Халық көшеге шығады, өйткені ешкім Путин үшін соғысқысы келмейді. Олар үшін бұл еш мағынасы жоқ соғыс. Иә, митингтер мен наразылықтар біраз қалаларда өтіп жатыр, бірақ оларды жаппай деп айтуға келмейді, өйткені соғысқысы келмейтін ресейліктер елден қашып жатыр. Жарлық жарияланғаннан кейін шекара жабылама деп қорыққандар шетелге асықты, Ресейден қалай етуге болады деген сұранымдар Google Trends-те топқа шықты. Көп кешікпей федерация мен көршілес шығыс Еуропа және Орта Азия елдеріне ресейліктер ағыла бастады. Грузия, Финляндия, Монголия және Қазақстанмен шекарадағы бекеттерде ондаған шақырымдық кезектер пайда болғанын, ал авиа билеттердің жаппай сатылып кеткенін естіп те көріп те жатырмыз. Осы орайда біздің елдің шекара қызметі өткізу бекеттеріндегі ахуал тұрақты деген мәлімдеме жасады. Бүгінгі таңда Қазақстан-Ресей шекарасында Қазақстан Республикасына кіріп жатқан шетел азаматтарының саны артқан. Орнатылған 30 автомобильді өткізу пункті штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Адамдармен көлік құралдары ағынының ұлғаюына байланысты оның төртеуінде кептеліс байқалады. Ахуал ерекше бақылауда. Соңғы екі-үш күнде Ресей аспанындағы ахуал мынадай, өздеріңіз көріп тұрсыздар. Осы орайда Украина президенті Владимир Зеленский ресейліктерге мынадай кеңес беріп үндеу жасады. Тогда протестуйте, боритесь, убегайте. Наразылыққа шығыңыздар, күресіңіздер, қашыңыздар. Не болмаса Украинаға тұтқынға түсіңдер. Бұл аман қалудың жолдары. Ресей аналары, мемлекет басшылығында отырғандардың балалары Украинаға қарсы соғысқа қатыспайды, бұған күмән болмасын. Біздің елімізде шешім қабылдайтындар өз балаларына қамқорлықпен қарайды, ал сіздердің балаларыңызды жерлеп те жатқан жоқ. Соғыстан қашқан азаматтарына елден шығуға Ресей билігі әзірге тыйым салған жоқ, алайда дүрбелеңнен кейін шекарашылар ер адамдарды сұрақтың асына алатын болған. Яки әскерде болдың ба, елден не үшін шығып бара жатсың, билет қашан алдың, қайтар билетің бар ма деген сияқты. Кей деректер бойынша 21 қыркүйек, яғни мобилизация жарияланғанға дейін билет алғандарды еш кедергісіз өткізіп жатқан көрінеді, ал кейін алған ер азаматтарды шығармай жатқан көрінеді. Ол ма әскерден қашқан қандарды қылмыстық жауапкершілікке тартатын заң қабылданды. Ең сорақысы ресейлік жемқорлыққа қарсы комитет төрағасы Кирилл Кабанов мынадай бастама көтеріп отыр. Ресей президенті жариялаған ішінара мобилизациясында біз Ресей азаматтығын алғанына 10 жыл толмаған Орталық Азия елдерінен, нақтырақ Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан және Өзбекстаннан келген иммигранттарды бір жылға әскери қызметін өтеуге міндеттеу туралы ұсыныстар дайындап жатырмыз. Әскери міндеттіліктен бас тартқан жағдайда оларды және олардың отбасы мүшелерін Ресей азаматтығынан айыру керек. Яғни не соғысасың, не қызыл паспорттан айырыласың. Басқа бір мәселе көрші ел азаматтарының ағылуына қазақстандықтардың көзқарасы. Бұл жерде біздің халықтың ойы екіге бөлінді. Бірі оларды кіргізбеу керек, шекараны жабу керек деп жатыр. Бірақ теріске де көршімізбен бір одақта болғандықтан себепсіз жаба салмайтынымыз түсінікті. Осы орайда қоғам белсендісі Дәулет Мұқаев биліктен ақыры шекараны жаба алмайды екенбіз, коронавирустың статистикасын көбейтіп жіберу керек, сөйтіп жауып тастауымыз керек деген ұсыныс айтты. Бәлкім мысқылдағаны болар. Не болса да қазірдің өзінде көрші елден келген миграциялық толқын Қатардағы халыққа зардабын тигізіп жатыр. Мәселен, Мәскеу Астана бағытындағы авиабилеттердің құны миллион теңгеден асты. Дүрбелеңді пайдаланып пәтерін жалға беріп отырғандарда аренда бағасын удай қылып жіберді. Астана мен Алматыны қойшы, Ресеймен көршілес Қостанай облысында бір бөлмелі пәтерді 400 мың теңгеге жалға беріп
жатқандар бар. Қанша дегенмен экономика өз алдына, мәселенің моральдық жағы да бар. Қазір қазынетте мағынасы жоқ соғысқа қатысып, қолына қару алғысы келмейтін көршілерге пана болуымыз керек. Оларды қолдай, қумай, қол үшін созайық деп жатқандар көп. Есесіне ресейліктерге Қазақстанның тәуелсіз ел екенін түсініп, оның азаматтарына, менталитетіне сыйластықпен қарап, шектен шықпау керектігі ескертіліп жатыр. Үкімет тарапынан толеранттылық деген сияқты мәселелер жөнінде сұрақ болмау керек, себебі үкімет жалпы ресми өкілдер, ресми органдар өздерінің позициясын білдірді. Мәулен Әшімбаев деген сияқты. Яғни әрине біз ресми линия бойынша шекараны жаба алмаймыз, келгендерді қабылдаймыз, бірақ заңды бұзса оларды қуып шығамыз деген сияқты. Бірақ қоғам тарапынан мен ойымша мынау қарсылық, көбінесе паника, ол көбінесе әлеуметтік желілерде таралып жатыр. Менің ойымша ешқандай бұның бір салдары болмайды, кері, ешқандай бір қақтығыстар деген сияқты. Халық бір жағынан түсінеді, бұның барлығы уақытша қиындықтар деген тырнақшаның ішінде. Олар келет, ертең 30 күндік мерзімі бар, кейін 60 күн создыра алады деген сияқты, көп болса 90 күн. Халық түсінетін бөлігі де бар, халықтың оны түсінбейтін бөлігі де бар. Мен ойымша жақсы жұмыс жасау керек, телеарналар болсын, жалпы әлеуметтік желіні қолданып, ақпараттық науқан жүргізу керек. Себебі көбінесе қарсылық біздің, менің ойымша, қымбаттап жатқан пәтердің бағасы бар, азық-түліктің бағасы бар, соған қарсы. Яғни халық онымен байланысты көреді, сондықтан оның талабы да бір жағынан орынды деп ойлаймын. Менің ойымша келіп жатқан уақытша, ертең уақыты келгенде кететін орыстардан қорықпау керек, ресейліктерден де. Біздің жерде осы мәселені пайдаланып, нарықтың бағасын, жылжымайтын мүлік бағасын ұшырып, қымбаттатып жатқан адамдардан қорқу керек сияқты деп ойлаймын. Алайда жоғарыда айтылған проблемалардың бәрі түк емес, егер қақтығыс ушығатын болса, әсіресе референдумдардан кейін. Өз материалдарымда бұл Ресей мен Украина ғана емес, Ресей мен ұжымдық батыс арасындағы қақтығыс екенін ашық айтқан едім. Бұған дейін тараптар санкциялармен соғысса, енді ядролық соғыс туралы сөз қозғала бастады. Қазірдің өзінде НАТО-ға мүше бірқатар елдердің басшылары Ресей шегінбесе, оған қарсы ядролық қару қолданылуы мүмкін екенін айтқан еді. Путиннің жауабы мынадай болды. Тем, кто позволяет себе такие заявления в отношении России. Мен Ресейге қарсы осындай мәлімдемелерге жол бергендердің есіне салғым келеді. Біздің елде де қару-жарақтың түр-түрі бар. Кейбірі НАТО-ныкінен әлдеқайда күшті әрі заманауи. Егер біздің еліміздің аумақтық тұтастығына қауіп төнсе, біз Ресеймен оның халқын қорғау үшін қолымыздағы барлық құралдарды пайдаланамыз. Бұл жай ғана қоқан-лоққы емес. Сонымен Әлия, байқаған боларсыз, әңгіме ауаны өзгеріп барады. Әрине, мұның бәрі жай қорқыту деген үміт басым. Ядролық соғыс басталған жағдайда жеңіс пен жеңілістің мүлде болмайтыны анық, өйткені зардабы бәріне тиеді. Мұны әрине көшбасшылар түсінеді, және практикада бұл қадамға баруы екі талай. Қанша дегенмен біраз шу шығарған бұл мобилизацияның 7 айдан асқан аласапыранды жаңа арнаға бұратыны хақ. Ал сөз соңында мына видеоға назар аударғым келіп тұр. Ол желіде желдей тарады. Кезінде қазақтың жері болып, кейін Ресей құрамына өткен Астрахань облысында түсірілсе керек. Сипаттамаға сенсек, бұл мұндағы этникалық қазақтарды мобилизация аясында топтастырып әскерге әкетіп бара жатқан сәт. Бір жағынан олардың Ресей азаматтары екенін де ескерген жөн. Бейне жазбаны ЗТБ порталы оқырмандарының бірі жолдапты. Осы видеоға жалпы жағдайға қатысты сіздерден пікір сұраймын. Көрермен ойларыңызда ашық жазыңыздар, біз үшін бұл маңызды, оқып зерделейтін боламыз. Ал мен Әлия, осымен тоқтайын, сөз сізде. Рахмет, Саят. Мобилизация тақырыбын жалғастыра кетсек, Путиннің жарлығынан кейін шашал десе бас алатындар, пандемияның кезінде өмірден өтіп кеткен адамдардың үйіне де әскери борышыңызды өтеңіз деп шақырту жіберіп үлгеріпті. Бұл туралы Reuters агенттігіне сұхбат берген Свободная Бурятия қорының президенті Александра Гармажапова айтты. Бурятияда жартылай емес, жаппай мобилизация жүріп жатыр. Империалистер бізді тек осындай кезде ғана керек қылады, дейді ол.
Қазір Бурятияда қайтыс болғаны өз алдына денсаулығы жоқ, дымкас, арнайы есепке алынған мүгедек азаматтарға да шақырту жіберіліп жатқан көрінеді. Ауыл аймақта тұратын халық не істерін білмей қиналып отыр дейді құқық қорғаушылар. Олардың пікірінше, Мәскеудегі билік үшін ел астанасындағы халықты әскерге шақырғаннан Шалғайдағы аз ұлт өкілдерін тартқан тиімді, себебі олар үкіметтегілерге қарсы шығып азуын көрсете алмайды. Бурятиядағы шенеуніктер Путин жарлығы шыға салысымен түнде 4-5 мың азаматты әскерге шақырып үлгерген. Бұл жақтан жалпы саны 7 мыңдай адам майданға аттануы ғажап емес. Бурятияда жаппай мобилизация жүріп жатыр. Жартылай деген бос сөз. Путин тағы да өтірік айтты. Халық не істейміз, қайда қашамыз деп қиналып жүр. Көпшілігі Монголияға кетіп жатыр. Қазақстан мен Қырғызстан да үдере көшкен халыққа көмегін көрсетуде. Путин, буряттар Ресей әскерінің қозғаушы күші, олар өжет деп елдің астына көп шық қоя сөйлеп, қаншама жасты соғысқа жіберді. Біз сияқты аз ұлттар оларға осындай кезде ғана керек. Басқа кезде бізді қаперіне де алмайды. Украина Ресейді еш қашан кешпейді. Нобель сыйлығын алған редактор Дмитрий Муратов осылай деді. Оның пікірінше Ресей әлемдегі өркениетті елдерден кемі жарты ғасыр артта қалған. Біреудің жерін тартып алу жеңіс емес. Новая газета атты ресейлік тәуелсіз басылымының бас редакторы Дмитрий Муратов медалін Нью-Йорктегі аукционға шығарып, оны 103 миллион 500 мың долларға сатқанын білесіздер. Одан түскен ақшаны Украин балаларына көмек ретінде аударған. Референдум мен мобилизацияға қатысты пікір білдірген әріптесіміз ресейліктерге Украина жері керек емес деді. Любые беды. Мен кез келген тарихи аллюзияға қарсымын. Біз қазір бастан кешіп жатқан жағдай ешқашан тарихта болған емес. Бірінші рет цифрлық соғысты көрдік. Адамзат қанша қиналса да, кез келген трагедияны ұмытып кетеді. Бірақ мына соғысты ұмыту мүмкін емес. Мариуполь, Ирпень, немесе Бучадағы қанды қырғын әлі өз алдымда. Онда жасалған қылмысты кешіруге болмайды. Украина ешқашан оны кешпейді. Қазір біреудің жерін басып алу деген артта қалған әрекет. Әріптестік, байланыс орнады, бәсекелес. Ортақ жоба жаса, тіпті болмаса тал ек, пайдалы қазбасын өндір, бірақ жеріне тиіспе. Қазір сыртқа шығып ресейліктерден саған Херсон керек пе деп сұраш. Олар саған жындысын ба деп қарайды. Себебі өз бас ауруы бар. Ипотекамды қайтып жабам, ақшаны қайдан табам дегеннен әріне ойламайды. Билік үшін жеңіс деген біреудің жерін қосып алу шығар. Ал халыққа оның құны 5 тиын. Біз өркениетті әлемнен кемі жарты ғасыр артта қалдық. Сенімнен айырылдық. Қазір орыстарды ешкім жақтырмайды. Баяғы абыройды қалпына келтіру қиын. Иә, шынымен қасықтап жиналған абыройдың шелектеп төгілген түсі осы болса керек. Қазір Кремльдегі билік өзін жақтайтын азаматтарды жинап, елдің ірі қалаларында түрлі шаралар өткізуде. Мәселен, Мәскеу мен Санкт-Петербургтегі орталық алаңға жиналғандар әскери мобилизация мен референдум өткізген Путинге мадақ айтып жатыр. Президентіміздің шешімін қолдау үшін алаңға шықтым. Оның референдум мобилизацияға қатысты атқарып жатқан жұмысы дұрыс. Алдымен майдандағыларға рух беруіміз керек. Қазір олар біздің қолдауға зәру. Ресей жұмадан бастап Украинаның Луганск, Донецк, Херсон және Запорожье облыстарында референдум өткізіп жатыр. Аталған елді мекендер Украина территориясының 15% құрайды. Келесі аптада оның нәтижесі жариялануы тиіс. Дегенмен батыс елдерінің көшбасшылары және ұлттар ұйымының бас хатшысы оны заңсыз деп танитындарын айтты. Сегодня у нас торжественное мероприятие. Бүгін тойлауға тұратын күн, 8 жыл бойы қиналдық, қаншама жақындарымнан айырылдым. Енді міне референдум өткізетін күнге де жеттік. Луганск республикасы заңды түрде Ресей Федерациясының құрамына қосылады.
Дәл осы сәтте басқыншылар Одессаға дрон арқылы әуе шабуылын жасап, бір бейбіт тұрғын жан тапсырды деп хабар таратты Украин билігі. Айлақтағы ғимараттар қираған, соққы Қара теңіз тарапынан жасалған, техниканың Иранда жасалғаны белгілі болды. Осыдан кейін Зеленский Тегерандағы билікке үндеу жасап, оларды жазықсыз халықты қынадай ғыруға көмек беріп, қолын қанға малды деп айыптады. Сонымен қатар ол осы жұмада басталған референдум нәтижесін ешкімде мойындамайтынын айтты. Абсолютно справедливо свит. Әлем басқыншылардың біздің жерімізде ұйымдастырған псевдореферендумда айыптайтына, мобилизацияны қылмыс деп танитына анық. Бұл тек украиндерге емес, халықаралық құқыққа қарсы әрекет. Жаудың елігінде қалған жердегі отандастарым айтарым, бізге басқыншыларды тықсыруға көмектесіңіздер. Шамаларыңыз жетсе, біз жаққа өтуге тырысыңыздар. Мобилизация жарияланғалы бері Путин ел алдына бірде-бір шықпады. Мәскеудегі билік ресейліктер үдере көшіп жатыр деген бос сөз. Отанды қорғауға ниет еткендер көп деп мәлімдемер саты. Ал ұлттар ұйымындағы саммитке қатысқан әлем көшбасшылары болса, Кремльдегі билікті Украинаға қарсы жасаған шабуылы үшін жауапқа тарту керек деді. Ресеймен қоштасқан компаниялардың қатарына осы аптада әйгілі Toyota да қосылды. Себебі бұл елге қажетті бөлшектер уақытылы жеткізілмей жұмыс жүрмеген. Шектеу күшейгендіктен енді жапондар солтүстіктегі көршімізге таситын тауар легін тоқтатып, дайын көліктерінде сатпайтын болды. Соғыс басталғаннан күні бүгінге дейін жұмыс жүйелі болмаса да жапондық компания штатты сақтап, жағдай түзелеме деген үміт жетегінде болған. Алайда мәселе ушығып кетті. Күдері үзілгендіктен Toyota зауытты жапты. Жылына 100 мың көлік құрастырып келген өндіріс орны енді сатылады. Жұмыссыз қалған 2300 қызметкерге өтемақы төленеді деген уәде берілді. Олардың біразы жапон көліктеріне техникалық қызмет көрсететін орталықтарға орналасуы мүмкін. Естеріңізде болса, соғыс басталғалы бірқатар шетелдік компания Ресей нарығымен қоштасқан. Кейін көршілер әйгілі брендтердің атауын өзгертіп, жұмыс орнын сақтап қалуға тырысқаны белгілі. Осы аптада Еуропалық одақ Ресейге қарсы санкцияны күшейте түсетінін хабарлады. Осы жолы қара тізімге ілігетін жеке тұлғалардың саны көбейеді. Сонымен қатар технологиялық сала бойынша шектеу жасалады. Еуропалық одақтың сыртқы істер және қауіпсіздік саясатына жауапты Джозеф Борель осындай мәлімдеме жасады. Естеріңізге салайын, блоктың осыған дейін жариялаған санкциялары әлі күшіне енген жоқ. Олар өте ауыр және тиімділігі жоғары болады, деді комиссар. Еуропалықтар Украинаны жан-жақты қолдауды одан әрі жалғастырады. Саяси, әскери және дипломатиялық көмек тоқтамайды. Санкциялары күшейгеніне қарамастан, Ресей шикізатын молынан тұтынып отырған Үндістан мен Қытай Мәскеу және Киевтегі билікті соғысты тоқтатып, келіссөз жүргізуге шақырды. Ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің отырысында сөз сөйлеген Азия елдерінің өкілдері диалог орнату аса қажет екенін баса айтты. Қытайдың сыртқы істер министрі Ван И соғыстың салдары күллі әлемді есеңгіретіп тастағанын, оған Бейжіңдегі билік көз жұма алмайтынын айтты. Қазірдің өзінде шетел инвестицияларының жылыстау қаупы күшейгендіктен Қытайдың акциялары құнсыздана бастады. Коронавирустың өршуі, геосаяси шиеленістің ушығуы да Гонконг сауда алаңының берекесін кетірді. Шанхай композит индексі 0,166%, Гонконгтікі 1,1% төмендеді. Дүйсенбіден бастап Қытайдың ірі қалалары санитарлық шектеулерді алып тастайды, бірақ сырттан келгендер қатаң бақылауда болады. Хабарымыз жалғастырамыз. Ендігі кезек әдеттегідей түркі әлем айдарында, онымен сіздерді әріптесім Әйгерім аман таныстырады. Әйгерім, сәлеметсіз бе? Өткен аптада қырғыздар мен тәжіктер арасындағы шиеленістің қатты өршіген туралы айтқан едіңіз. Ал бүгін оларда қандай жаңалық бар? Қайырлы кеш, Әлия. Қырғызстан мен Тәжікстан арасындағы қарулы қақтығыс талай отбасының қабырғасын қайыстырып, шаңырағын қиратты. Атам сағындым, атам қашан келеді, атаммен сөйлесем де.
Білесіз бе, мына кадрлардан кейін анасын бала, баласын ана жоқтатпасын мәңгілік деген сөздің қадырын тағы бір мәрте түсінгендеймін. Бірі баласын, бірі әкесін жер қойнауына тапсырып, көздегі жасын тыйса да көңілдегі зарын баса алмады. Халықтың үні билікке жетті ме, әйтеуір екі ел 20 қыркүйекте Қырғызстан мен Тәжікстан шекаралас аймақтарындағы қарулы қақтығысты реттеу туралы хаттамаға қол қойды. Онда соғыс қимылдарын толық тоқтату, әскерлер мен әскери техниканы шығару көзделген. Сондай-ақ 14-16 қыркүйекте болған оқиғаны жан-жақты тергеп тексеру жұмыстары жүргізіледі. Хаттамаға Қырғызстан тарапынан министрлер кабинеті төрағасының орынбасары, Қырғыз Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы генерал-лейтенант Ташиев, тәжік тарапынан Тәжікстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Ятимов қол қойды. Бірақ сәрсенбі күні Тәжікстан Қырғызстанды шекарасынан әскери техникасын шығармады, керісінше жасырды деп айыптады. Бішкектегі билік бұл айыптауларды жоққа шығарды. Қыркүйектің 14 мен 16 аралығында болған танктер, ұшақтар мен зымыран артиллериясының қатысуымен болған шекаралық қақтығыс кезінде кем дегенде 100 адам қаза тауып, 140 мыңға жуық адам эвакуацияланды. Қырғызстан сыртқы істер министрлігі бұл айыптаулардың шындыққа жанаспайтынын айтты. Бұл екі ел арасындағы шиеленіс пен оқтын-оқтын қайта басталатын даудың осымен бітпейтінін аңғартады. Менің байқағаным, Орталық Азиядағы шекара мәселелері негізінен кеңес үкіметінің кезінде бөліп алда билей бер саясатын жүзеге асырғанда этникалық топтарды мақсатты түрде шекаралық аймақтарға орналастыруында болса керек. Осы уақытта Біріккен ұлттар ұйымы Қырғызстанға зардап шеккен азаматтардың қажеттіліктерін анықтау үшін комиссия жіберді. Және гуманитарлық көмек көрсету үшін арнайы топты іске қосты. Бұл туралы Қырғызстан Республикасы сыртқы істер министрлігі басшысының орынбасары Айбек Молдағазиев Біріккен ұлттар ұйымының елдегі тұрақты үйлестірушісі Антне Грейвпен кездесуінде белгілі болды. Америка құрама штаттары Тәжікстан және Өзбекстан мен келіссөз жүргізуде. Соның нәтижесінде бұл елдерге 64 әскери ұшақ пен тікұшақ берілуі мүмкін. Оларда өткен жылдың тамыз айында тәліптер билікті басып алғаннан кейін Ауғанстан әуе күштерінің ұшқыштары ұрлап кеткен болатын. АКШ қорғаныс министрлігінің мәліметінше, қазір Өзбекстанда 46, ал Тәжікстанда 18 ұрланған ұшақ бар. Олардың үлгілері де белгілі, бұл Ми-17 Black Hawk ұшақтары, сондай-ақ Embraer A-29 турбовинтті шабуылдау ұшақтары. Не үшін ұрланған ұшақтар бұл елдерге берілмек деген орында сауал туындайды. Вашингтон ұшақтарда АКШ әскері жоқ аймақта тірек болу үшін, былайша айтқанда рычаг ретінде пайдаланады деген пікірлер айтылуда. Ал енді ресми деректерде Өзбекстан мен Тәжікстан үкіметтеріне қауіпсіздік қатынастарын тереңдету және лаңкестікпен күресу туралы бейресми келісімге айырбас ретінде делінген. Менің ойымша мұндай мәміле барлау мәліметтермен алмасуды кеңейтуден бастап, ұзақ мерзімді перспективада осы елде әскер мен ұшақтарды орналастыруға дейінгі кез келген нәрсені қамтуы мүмкін. Талибан басшылығы билікте болған бір жыл ішінде ұрланған ұшақтар мен тікұшақтарды Ауғанстанға қайтаруды бірнеше рет талап етті. Әлі күнге дейін Кабулда олар ауған меншігі болып саналады. Президент Реджеп Тайып Ердоған Түркияның Шанхай ынтымақтастығы ұйымына мүше болуына ниетті екенін айтты. Бұл жайында президент АКШ-қа аттанар алдында Өзбекстандағы Шанхай ынтымақтастығы ұйымы саммитіне қатысқаннан кейін журналистерге берген сұхбатында мәлімдеген. Ол осының негізінде ұйымдағы елдермен қарым-қатынасымыз мүлдем басқа деңгейге жетеді деген. Түркия президентінің мәлімдемесін халықаралық қатынастар бойынша сарапшы Нұрболат Нышанбаевпен талқылауды жөн көрдік. Нұрболат Мырза, байланыстасыз ба? Қайырлы күн, дауысым естіліп тұр ма? Аха, бәрі жақсы естіліп тұр. Енді Нұрболат Мырза, Түркия президентінің бұл әрекетін қалай деп түсіндірсек болады? Жақсы. Жалпы Түркия президентінің Шанхай ынтымақтастық ұйымына кіру ниеті бұдан 10 жыл бұрын айтылған 2012 жылы, 2016 жылы тағы да мәселе көтерілді. Бұның басты ерекшелігі Түркия НАТО-ға мүше мемлекеттердің бірі, яғни Батыс трансатлантық қауіпсіздік ұйымына
Сонымен қатар бұл Шанхай ынтымақтастық ұйымына кіру үшін мүдделі болып отыр. Сондықтан бұл Түркияның ролі, Шанхай ынтымақтастық ұйымындағы ролі, бұл өте маңызды болмақ, бұл екі фронтта бірдей, яғни қауіпсіздік мәселесін батыстық жүйеден шығыстық жүйеге ауыстырып жатыр. Бұл тұрғыдан алғанда Шанхай ынтымақтастық ұйымының ықпалы артатын болады. Десе де басты талаптардың бірі, Түркия Республикасы Шанхай ынтымақтастығына кіру үшін НАТО-дан шығуы міндетті ме, немесе міндетті емес пе, немесе екі ұйымда бірдей жұмыс жасай алады ма? Бұл мәселе алдағы уақытта міндетті түрде қос тарап тұрғысында қаралады деп ойлаймын. Себебі НАТО мемлекеттеріне де ол мүдделі емес, өзінің құрамына мүше мемлекеттің Қытаймен бірге Шанхай ынтымақтастық ұйымында болуы. Сонымен қатар Шанхай ынтымақтастық ұйым мүшелеріне де тиімді емес, қарсы тараптың өз ұйымында болу. Сондықтан алдағы уақытта бұл мәселе Түркия тарапынан жасалатын үлкен таңдау болмақ. Өзіңіз де айтып өттіңіз, НАТО-ға мүше деп. Енді НАТО Түркияны мәжбүрлі түрде өздерінің қатарынан шығарып тастауы мүмкін бе? Әрине, құқықтық тұрғыда мүмкін емес, себебі бұл 52 жылдан бері толық мүшесі болып келе жатқан ұйым. Но десе де қазірдің өзінде НАТО мемлекеттері мен Түркия елінің арасында кейбір сұрақтар бойынша ақпарат алмасуда қиындықтар бар екені белгілі болуда. Десе де НАТО тарап ашық талап қояды, егер Шанхай ынтымақтастық ұйымына кірген жағдайда біздің ұйымнан шығуға тиісті, немесе әрмен қарай жұмыс жасай алмаймыз деген. Дәл бұндай ұйымда бізде Хакимов, яғни Шанхай ынтымақтастық ұйымының хатшысы да ашық бұл мәселені көтерді. Егер Түркия Республикасы Шанхай ынтымақтастық ұйымына қосылатын болса, бірінші НАТО-дан бас тартуы керек. Сондықтан бұл екі тарапқа да сондай бір мүдделер тоғысу мәселесі болып отыр. Жақсы, түсінікті. Нұрболат Мырза, уақыт бөліп пікір білдіргеніңізге алғыс білдіреміз. Естеріңізге сала кетейік, бізбен Skype арқылы байланыста болған халықаралық қатынастар жөніндегі сарапшы Нұрболат Нышанбаев. Ердоған ел экономикасын көтеру мақсатында Шанхай ынтымақтастық ұйымының құрамына кіруді қалап отырғандай. Себебі қазір елде электр энергиясының бағасы өсіп, лира құнсызданып кетті. Түрік лирасымен есептеп айтар болсақ, өткен жылдың сәйкес кезеңмен салыстырғанда электр қуатының құны 8-10% өсті. Шығындардың өсуі 2-ші 90-да кірісті 7-6% дейін қысқартты. Қалыптысы 10-15% еді. Ресей-Украина қақтығыстары салдарынан күллі әлемде қуат көздерінің бағасы шарықтап кетті. Түркия үкіметі электр энергиясы мен табиғи газ бағасын көтеруге мәжбүр. Салдарынан бизнес зардап шегуде. Қыркүйек айынан бері табиғи газ үшін тұрғындар 20.4, шағын және орта бизнес 47.6. Ірі кәсіпорындарда 50.8%-ға дейін шығынданды. Түркияның валютасы бұрын соңды болмаған дәрежеге дейін құнсызданды. Қазір оның долларға шаққандағы бағамы 18-ден асады. Бұлтыр осы уақытта түріктер бір көк қағазды 8 лираға сатып алатын еді. Қазір 1 лира 26 теңге 20 тиын. Біздің валютаға шаққанда бағам тиімді дегенмен бұл елде инфляцияның 80%-дан асып кеткенін ескерсек, Түркияға саяхаттап сауда жасау бұрынғыдай тиімді емес. Лираның құнсыздануына күні кеше федералды қор жүйесінің базалық пайыздық мөлшерлемені көтеруі әсер етті. Оның үстіне доллар күшейсе, дамушы елдің күшеніп қалатыны да белгілі. Биыл лира 28%-ға дейін құлдырап, дамушы нарықта аргентиналық песодан кейінгі ең нашар валютаға айналды. Түркияның орталық банкі негізгі мөлшерлемені 21-ші жылдың тамызында 19%-дан төмендете бастады. Сол кезде елдегі инфляция 21%-дан асып кеткен. 21-ші жылдың соңына қарай бұл көрсеткіш 14%-ға дейін төмендеп, инфляция 36%-ға дейін өсті. 22-ші жылдың басынан бері мөлшерлеме өзгеріссіз 14% деңгейінде қалды. Жоғарыда айтып өткендей, қазақстандықтардың басым бөлігі Түркияға саяхаттауға барады. Туристер үшін лираның құнсыздануы қалай әсер етпек? Оны осы саладағы кәсіпкерден сұрап білдік, пікірін бірге тыңдайық. Турциядағы адамдарға қалай әсер етіп жатқанын білмеймін, бірақ қазақстандық тур бизнестегі адамдарға ол ешқандай әсері жоқ. Қанша жерден Турцияға, Стамбулға, Анталияға адамдар туристер жібергенмен ол бізге әсері жоқ. Өйткені біз тек қана евромен жұмыс істейміз. Евроның курсына байланысты төлемдер қабылдаймыз.
А Европа здесь тронжок он котермися. Туристерде айтарлықта өзгеріс болмағанын білдік. Естеріңізде болса, отандастарымыздың біразы Түркиядан баспаналып үдере көшкен еді. Енді сол жақтағы тұрғындарға лираның бағамы қалай әсер етуде, оны сол елде тұрып жатқан отандасымыздан білдік. Түркия мемлекетінде лираның құнсыздануын белгілі бір деңгейде күнделікті өмірде байқауға болады. Яғни бұл дегеніміз жергілікті тұрғындардың тұтыну шығындарының артқандығы. Сәйкесінше елдегі азық-түлік бағасы қымбаттаған, сонымен қатар жол жүру шығыны және пәтер ақысы белгілі бір деңгейде қымбаттаған. Және айта кету керек, былтыр жылмен салыстырғанда елдегі қонақ үй жалдау ақысы күрт өскен. Бұл экономикалық бағытта президент Реджеп Тайып Ердоған былай деп түсіндірген еді. Оларға біздің пайыздық мөлшерлемені төмендетіп жатқанымыз ұнамайды, менен басқа ештеңе күтпеңдер, мұсылман ретінде мен не қажет болса соны істей беремін, бұл діннің талабы. Осы ретте Әл-Азхар университетінің түлегі дінтанушының «Біз мұсылман, біз ғибадат көп жасасақ экономика көтерледі» деген түсінік жоқ дегені еске түсті. Әрине, менің дінді негізге ала отырып, қорытынды жасауға хақым жоқ. Тек бұл шешім экономикалық тұрғыдан қаншалықты дұрыс деген сауал ойландырады. Бұл енді өз алдына бөлек тақырып. Маған берілген уақыт осымен тәмам. Менің назарыма іліккен түрк әлемінің ең маңызды жаңалықтары осындай болды. Құрметті көрермен, назар салып уақыт бөлгендеріңіз үшін рахмет. Түрк әлеміне, әлем тынысына қатысты пікірлеріңіз бен ұсыныстарыңыз болса, YouTube-тағы шығарылымға пікір қалдыра отырыңыздар. Сіздің ойыңыз біз үшін маңызды. Мұстафа Шоқай айтқандай, өз бірлігіміз, түрік бірлігі бәрінен қымбат. Менің айтарым осы, Әлия, сөз өзіңізде. Рахмет, әйгерім. Енді әдеттегідей әлемде болған төтенше жағдайлар туралы аз кем ақпарат ұсынсақ. Аргентинаның мұнай зауытында жарылыс болып, үш жұмысшы жан тапсырды. Өрттің шығу себебі белгісіз. Жергілікті халық наразылық шеруін өткізді. Себебі өндіріс орнында қауіпсіздік талаптары сақталмаған көрінеді. Бұл зауытта 25 мың адам қызмет етеді. Төтенше жағдай болған жерде елдегі ең ірі мұнай қоры бар. Сондықтан халық тағы да осындай апат қайталана ма деп қорқады. Ауғанстан астанасындағы мешіттердің бірінде жұма намазы оқылып жатқанда жарылыс болды. Салдарынан бірнеше бейбіт тұрғын жараланды. Оны ислам мемлекеті деп аталатын ұйым өкілдері жасаған. Нәжат орны аз ұлт өкілдеріне тиесілі. Төтенше оқиға болған жер қауіпсіз аймаққа жатады. Онда елшіліктер орналасқан. Үндістанда толасы жауған нөсер соңы су тасқынына ұласып салдарынан жолдар жабылды. Халық діттеген жеріне бара алмай жіпсіз байланды. Оқушылар қашықтан білім алып жатыр. Тұрғындар күні бұрын ескерту жасамады деп жергілікті билікті айыптады. Ал Жапонияда жылдамдығы сағатына 234 шақырымға жететін дүлей дауыл соқты. Билік жағалау маңында тұратын 9 миллион халықты қауіпсіз жерге көшірді. Олардың басым бөлігі күркелерде күнелтуде. 350 мыңнан астам үй жарықсыз отыр. Өзендер тасып салдарынан 3 адам жан тапсырған. Біздің назарымызға іліккен негізгі мәселелер осындай болды. Назар аударғандарыңыз үшін көп рахмет. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.